самбодан ұлттық құрама спортшылары әлем чемпионатында үшінші орынға ие болды. Санкт-Петербургте өткен жарыс қорытындысы бойынша 68 келі салмақта өнер көрсеткен Арман Оспанов пен 100 келіде Павел Лисенко әлем чемпионы атанды. Күміс жүлдеге Руслан Аушев ие болса, қалған 5 спортшымыз қола жүлдегер атанды. Жалпы командалық есепте ресейліктер бірінші орын алды. Екінші сатыда Украина спортшылары үздік үштікті жерлестеріміз түйіндеді.